Қостанай облысының полицейлері де Өлікөл ауданында өрттен зардап шеккендерге материалдық көмек көрсетті. Қостанай облысы полиция департаментінің қызметкерлері бір күндік жалақысын өртінен кезден зардап шеккен көмек көрсету үшін бірыңғай қоғамдық қорға аударды. Облыстың жеке құрамы Әулікөл ауданының өрт салдарынан зардап шеккен тұрғындарына көмек көрсетеді. Бір кез келген ауданда қажет ететін жерлестерімізге көмектесуді азаматтық парыз деп санаймыз деп атап өтті полицияда. Бұл күндері полиция қызметкерлері қоғамдық тәртіп сондай-ақ азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ете отырып Әулікөл ауданының күшейтілген кестеде жұмыс істеп жатыр. Сол сияқты Қазақстан Республикасының ғылым және жоғарғы білім министрі Саясат Нұрбек төтенше жағдай бойынша ғылымдар мен жоғары оқу орындарының оқушылары да бейжай қалмағанын тілге тиек етті. Біздің жоғары оқу орындарында Қостанайдағы жағдайға байланысты бірлесіп қолдау көрсетіп жатыр. Бірқатар жоғары оқу орындарының жанынан жедел штаб құрылды. Нәтижесінде 10 тоннадан астам азық-түлік жиналып, қостанайлықтарға жөнелтілді. Одан бөлек жоғарыда аталған және тағы бірқатар өңір университеттерінің оқытушылары өздерінің бір күндік жалақысын Қостанайға көмек ретінде бөліп отыр. Жоғарғы білім қостанайлықтармен бірге қолдан келгенше қолдау көрсетеміз дейді.